Я бәрімізде ұстазға қарызбыз. Енді осы ұстаздың арқасында әріп таңдық, адам қатарына қосылдық. Бір сөзбен айтқанда солай емес пе? Ендіше ұстаздар қауымы білім күні тағы да құтты болсын дейміз. Я әлемде мектеп табалдырығын аттамаған жан серік шығар. Сол сияқты жұлдыздардың мектептегі тамаша естеліктері туралы айтып кеттік. Енді құрметті көрермен қызық болу үшін. Енді өнер адамдарын тәрбиелеп шығарған тамаша десе, есімізге бірден Құдайберген Сұлтанбаев, Тұңғышбай Жаманқұловтар негізін қалаған ойын сауық отауы түседі. Алғашқыда телевизиялық жоба болып басталған хабар кейін көрерменін қолдау тауып үлкен сахнаға шықты. Ұзақ жыл халықтың ризашылығына бөленді. Дәл солай, қазір тамаша ойын сауық отауының ізбасарлары көбейіп, елімізде сатира театрларының саны артты. Ал биыл еліміздегі жалғыз ойын сауықтық тамаша телеарнасының көрерменге жол тартқанына бір жыл толды. Тамаша телеарнасының эфирлік кестесі 33%, музыкалық 43%, әзіл-сықақ жанры 20%, отандық телехикаялардан тұрады. Бір жылдың ішінде телеарна ұжымы көрерменге 9 бағдарлама ұсынған. Әзіл дастан, мерекеңізбен, бір ғанибет, жорға сұрақ, бәр келді, күлтіп сынды туындылар көрермен көзайымын айналды. Осыған орай студиямызға енді тамаша телеарнасының директоры Есен Елеукен мырзаны қонаққа шақырған едік. Енді әріптесіміз Гүлнұр Есен мырзамен сұхбат жүргізеді. Қош келдіңіз. Рахмет. Қош көрдік. Әріптестер, қайырлы таң, Есен мырза, қымбатты көрермендер, жаңа біздің әріптестеріміз айтып өтті. Бүгін тамаша ТВ телеарнасының тұсауын кескеніне кеше бір жыл болды. Құттықтаймыз шын жүректен. Және де қымбатты көрермендер, тамаша ТВ телеарнасының бір жылдық енді бір жыл болған туралы әңгімені кейінге қоя тұрайық, Есен мырза. Бүгін мектеп табалдырығын аттаған қаншама балалар, әсіресе бірінші сыныпқа барған балалар үшін үлкен бір тарихи сәт деп айтуға болады. Осы сәтте мен сізден сұрағым келіп отыр. Сіздің алғаш мектеп табалдырығын аттаған сәтіңіз. Және де оған қанша жыл өтті, содан бастайық әңгімені. Бұған биыл 39 жыл болды. 40 жылға жақындап қалды. Мен негізі алдап алып барды. Мен ауылда, жайлауда қой бағып жүрген, кішкентай ғана қарапайым бала едім. Содан әкемнің інісі көкем, Әбибола көкеміз, сол кісі Қыз Жібек деген кино шығып жатты сол кезде. Сол күннен көрсетеміз деп алдап ауылға алып барды. Сосын таңертең тұрдым. Таңертең тұрғаннан кейін мені жақсылап тұрып киіндіріп мектепке алып барды. Қаптаған бала. Сол кезде мен бір жерге түскенімді, бір жерден қайтпайтынды білдім, содан басталып кеттім мектеп. Иә, жақсы сөз бар ғой, тарыдай болып кіріп, таудай болып шығатын. Үлкен әрине білім ордасында әрбір бала білім алып, үлкен өмірге жолдама алады. Енді біз жаңа ғана өзіміз айтып өттік, тамаша ТВ телеарнасы 2018 жылдың 1-ші қыркүйегінде өзінің тұсауын кесті. Енді биыл 2-ші жылға аяқ бастыңыздар. Енді бұл жаңа логотиппен қазір жаңа маусымға дайындық қалай, және де дайындық бәрі жасалып болды деп айтайықшы, және де көрерменге ұсынатын жаңа жобалар туралы. Алғашқы маусымда, осы наурыз айында басталған маусымда 9 жоба ұсындық. Әрине бұл жерде бірнеше шығармашылық жаңағы топтардан ұсыныстар келді, жекелей келген ұсыныстар болды. Оның бәрін сараптай келе, біздің көркемді кеңеске салып, соның ішінен таңдадық. Содан соң енді 2-ші маусымда қазір 4 ірі жобамыз басталып алып тұр. Көбісі апталық, сонымен қатар алдағы қазан айында, қараша айында скетч күн бағытындағы жаңа жобаларымыз шығады. Және осы маусымдағы бір жаңалығымыз, осы өнер топтары, шығармашылық топтар, театрлар, жобалар солармен бірлесе отырып, осы бір жаңа әзіл сықақ кештерін ұсынғалы отырмыз жаңа форматта. Осындай кішігірім жаңалықтарымыз бар.
Және де мен ол туралы неге сұрап отырмын, жаңа біздің әріптестеріміз айтып өтті ғой, халыққа осы бір жыл көлемінде ұсынылған жобалар туралы. Менің өзімнің жеке парақшама көптеген хаттар келеді. Мысалы, бұрынғы болған әзіл бағдарламаларынан сізді көріп отырмыз. Бұрынғы әзіл бағдарламаларын қазір Тамаша ТВ телеарнасынан көрсетіп жатыр. Бұл дегеніңіз кезінде осы елімізде арналарда жасалған бағдарламаларды қайтадан халықтың назарына ұсынып жатырсыздар. Иә, ол да бар. Осы ұлттық арнамыздағы Алтын Қордағы көптеген жаңа концерттік, әзіл-сықаққа қатысты, ойын-сауыққа қатысты бағдарламалардың барлығын әртүрлі уақытта қойып көрерменнің көңіліне шығуға тырысып жатырмыз. Әртүрлі хаттар келеді, мына бағдарламаны қайтып көресіздер ме деп. Сонау 90-шы жылдардағы 2000-шы жылдың басындағы бірнеше жақсы жобалар болды ғой. Ол енді барлығын бірдей кезек-кезек қою емес, әртүрлі топтамалар жасап арқылы ұсынып, сондай жобалар жасап жатырмыз. Енді осы алдағы маусымда тағы да біраз қайталаулар болады, бірақ ол дегенмен толық бағдарлама есебінде емес. Жаңа жобаларда да бұны қамтып өтеміз. Сосын енді бұл осы алдағы төрт жобаның біреуі кішкене реалитиге келетін жоба. Екіншісі танымал тұлғалармен қатысатын ойын сауықтыру бағдарламасы. Себебі бұл да бір кішігірім эксперимент есебінде және ол тексерілген дүние. Бұл дүниелердің барлығы, бұл жобалардың барлығы көрерменнің көңілінен шығады деген ойдамыз. Енді жаңа өзіңіз қатысқан бағдарламалар жөнінде әрине оның барлығын бірдей жаңағы нақты көрерменнің көңілінен шыққан бағдарламаларды ұсынып отырған жағдайымыз бар. Бірақ кейде енді осы бағдарламалар арқылы келесі бағдарламаға өту, яғни келесі этапқа өту дегенді соны еске алып отырған жағдайымыз бар. Иә, осы ретте айта кеткім келіп отыр, жаңа тамаша десе, біздің есімізге Құдайберген Сұлтанбаев, Ерман Нүрекеев ағаларымыз, Тоқсын Құлбек ағаларымыз еске түседі. Осы ретте өзіңізден сұрай кетейінші, осы қазақ әзілдеріне өзіңіздің көзқарасыңызден, сіздің алдыңыздан осы әзіл бағдарламаларына қатысты қаншама бағдарлама өзіңіздің қолыңыздан өтеді ғой. Бұрынғы әзіл мен қазіргі әзілдің айырмашылығы және де сапасы, саны қаншалықты қазір өзгеріске ұшырады? Қазір енді заман басқа, қазір ақпарат көп. Талап басқа дейсіз. Иә, бұрын тек қана бір-екі театрға немесе соған ғана қарап отырсақ, қазір енді қазіргі жастарымыз тілді біледі, тек қана қазақ тілінде емес, басқа да тілдерде бағдарламалар қарайды. Ондай бағдарламалардың біздің жаңағы телеарналарда болғанын қалайды. Сондықтан да енді барлығын бірдей қамту мүмкін емес, бірақ дегенмен осы заманауи қазіргі көрермен көретін, қазіргі көрерменнің талғамынан шығатын дүниелер ұсыну біздің басты мақсатымыз. Сонымен қатар енді кезінде әрине біз көрген кейбір театрлар, әзіл-сықақ бағдарламалары сол кезде қызық болса, қазір оған біздің жастарымыз қазіргі көрермен мынаған кезінде қалай күлгенбіз деген ұстанымды болды. Сондықтан да заманына сай жаңашаланып отыру керек, заманына сай өсіп отыру керек, талғам күшейді, көңілден шығу оңай емес, ізденіс керек. Осы бағдарлама жасайтын жаңағы жандарға да талап күшейтіп жатырмыз. Сосын енді әзіл жазу, жалпы әзілді дүние жасау ол оңай шаруа емес. Мысалы, кейбір дүниелерге айлап, жылдап болмаса да 3-4 айлап дайындалатын дүниелер бар. Сонда да оған асығыс болмау керек. Жасағаннан кейін дүние жақсы дүниелер ұсынуымыз керек. Енді бізді айтамыз, біздің кезіміздегі әндер жақсы еді, біздің кезіміздегі әзілдер жақсы еді дейді. Бірақ енді қазіргі көрермен жастарға ұсынатын болсақ, ол енді өтпей қалды мүмкін, қарамайды қалды мүмкін. Сондықтан да барлығын бірдей осы
бір ортақ талғамнан шығатын дүние ұсыну басты міндет. Иә, өзіңіз дұрыс айтып отырсыз, жаңа ғана халықты күлдіру оңай емес. Мысалы, оны өзім басымнан да өтті. Әзілкештермен бірге бір сахнада бір сахнаны бөлісуге тура келген сәттер болды. Сол кездегі қаншалықты қиналған әлі есімнен кетпейді. Одан да өзімнің әнімді айтып жүре берген дұрыс шығар деп ойладым. Сондықтан да әзілкештерге айтатын сын көп болғанмен де олардың да қаншама еңбектері зор екенін тағы да айтып кеткім келеді. Осы ретте жаңа маусымға Тамаша ТВ телеарнасының ұсынатын жаңа жобаларын көріп алайық. Барлығына жаңаша. Жаныңыз жақсы көңіл күйді қаласа, жұлдыздармен жүздесіңіз. Қош көрдік. Түнгі қала барлығы да жаңаша. Қалада мафия пайда болды. Жаңа маусым. Импровиз шоу. Гармон женский болам, түр мұзғыл мәнісіз. Зе өмір ситкомымен қош көрдік. Көзіміз тамаша көреді. Просто зрениеңіз нашар. Әзіл кештер концертінде байдың балалары, қызық театры, алдыраспан, ерекше шоумен жаныңыз жақсы көңіл күйді қаласа. Бізде бәрі, бәрі, бәрі тамаша. Яшын менде қазіргі нарықта бар қазақ әзілін бір ортаға топтастырған, және де көрерменге сапалы теле өнім ұсынатын бұл Тамаша ТВ телеарнасының басты мақсаты деп айтуға. Енді бірден келіп барлығын орнына қоямыз деген әбестік болар, енді бірақ жаймен осыған ақырындап жақындап келе жатырмыз. Қазіргі таңда көрермендер тарапынан да біраз жаңағы сындар да бар, тілектер де бар. Біздің енді басты көрерменіміздің айтар уәжі болса, біз әр уақытта тыңдауға дайынбыз. Сондықтан да ешқандай не жоқ, шектеу жоқ, ұсыныстарыңыз болса қабылдаймыз. Бұл біздің ортақ арнамыз. Әрине. Иә, қымбатты көрермендер, осы ретте айтып кеткіміз келеді. 2019 жылы республика аумағында хабар тарататын міндетті телеарнаның тізіміне енген бірден бір телеарна. Сондықтан да осы маусым айының аяғында толық қосылдық. Содан кейін қазір енді рейтинг бойынша ондыққа ендік. Бұл да бір жақсы нәтиже. Біз бұнымен тоқтап қалмаймыз, әлде де жұмыс жасаймыз. Алдағы жылы бұдан да жақсы нәтижеге жеткіміз келеді. Сол енді әзірге. Иә, үлкен сәттілік тілейміз жаңа маусымға, қымбатты көрермендер. Тамаша ТВ телеарнасын көріңіздер. Бұл да біздің ұлттық телеарнамыздың корпорациямыздың жаңа арнасы. Бізде ең бірісі әртүрлі сөздер бар, соның ішінде ең өзіме ұнайтыны өмірдің өзі тамаша деген сөз бар. Осы ретте біз кезекті жарнамаға берейік. Көп рахмет сізге.